Саламатсыздарбы, құрметті оқушылар. Біз бүгін дүниетану пәнінен алғашқы онлайн сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы біз қалай тамақтанамыз. Осы сабақта қол жеткізілетін оқу мақсаттары: көрнекі материалдарды зерделеу арқылы ежелгі адамдардың өмірі туралы әңгімелеу, тамақтану режимін сақтаудың қажеттілігін түсіндіру. Бүгін біз сол тамақтану режимі туралы білеміз. Тамақтану режимін сақтаудың қажеттілігін түсінеміз және ежелгі және қазіргі заманғы адамдардың тамақтану ерекшелігі туралы білетін болады. Бүгінгі сабағымыздың тілдік мақсаттары: тағам, орысша еда, ағылшынша food деп айтылады екен. Сусын, орысша напиток, ағылшынша drink деп айтылады екен. Бүгінгі сабағымызға талқылауға арналған сұрақтар: тамақтану режимі не үшін қажет? Режимді жаңа басында да айтып өттім, ол тәртіп. Егер де уақытылы тамақтанатын болсақ, біздің деніміз сау, ішкен жегеніміз бойымызға сіңетін болады уақытылы. Денсаулыққа пайдалы қандай тағам және сусын түрлерін білесіңдер. Барлық табиғи өнімдер, олар денсаулыққа өте пайдалы болады. Соның ішінде сусындарды атап өтсек, ол біздің ұлттық тағамдарымыздың ішінде әсіресе қымыз, шұбат деген сусындарымыз, сусынның түрлері. Қымыз ол бие сүтінен алынатын сусын, қымыздың отаны Қазақстан болып табылады. Пайдалы тағамдардың адам ағзасына тигізер пайдасы қандай? Пайдалы тағамдардан адам ағзасында дәрумендер көбейеді және біз ешқандай ауру сырқауға бой бермейміз. Ежелгі және қазіргі адамдардың тамақтануындағы ұқсастығы және айырмашылығы. Ол туралы айтып өтетін болсақ болады. Біз осыған шейінгі алғашқы адамдардың тіршілігін есімізге түсірейік. Алғашқы адамдар жемістерді, өсімдік тамырларын азық еткен, жабайы аңның етін шикілей жеген. Уақыт өте келе адамдар тамақты отқа пісіруді үйренді. Мұндай тағамның дәмді екенін, пайдалы екенін де түсінді. Қазіргі суретке қарап отырсақ, бірінші суретте бізде алғашқы адамдардың тамақтануы берілген. Одан кейін суретте қазіргі заманауи технологияны, газовый плитаны, кастрюльдерді пайдаланып тұрған қазіргі кездегі ас дайындау суреттен келген. Енді осы жерде екеуінде ортақ қасиет бұл адамдардың тамақтануы. Ерекшеліктері: жабайы алғашқы адамдар бәрін шикілей жеген, қазір біз оның бәрін пісіріп жейміз. Енді тағамдардың өздері екеуіне тағам және сусындар болды. Тағам және сусындар адамның тіршілік етуі үшін өте қажет. Олар адамға күш береді және шөлдерін қандырады. Көкөніс, жеміс және ет тағамдары күнделікті пайдаланған дұрыс. Тағамның алуан түрлі болуы денсаулыққа да пайдалы. Тамақтану ережесін сақтау да денсаулық үшін маңызды. Мына суреттерде тағамдарды тап. Мына суреттер берілген суреттердің қайсысы тағам, қайсысы сусын екенін көрсету керексіңдер. Соның ішіндегі сен қай сусынды және қай тағамды жақсы көретініңді белгіле. Енді балалар, бүгінгі сабақ бойынша сендерге үйде тапсырма: таңғы асыңды дайында. Сендер дүниетану дәптерлеріне таңғы аста қандай тағам жейсіңдер және қандай сусын ішесіңдер, соның суретін саласыңдар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды балалар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.